қазақстанда жоғарғы оқу орындарына 85 пайызға дейін академиялық еркіндік берілуі мүмкін мәжіліске түскен кейбір заңнамалық актілерге жоғарғы оқу орындарының академиялық және басқару дербестігін кеңету мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар туралы заң жобасы осы мәселеге жете мән береді білім және ғылым министрлігі оқу ақысын реттейтін нормаларға да өзгеріс қажет деп санайды мемлекеттік жоғары оқу орындары коммерцияға тым әуестеніп кетпеу керек заң үш бағытты академиялық басқару және қаржы академиялық басқару еркіндігі ең әуелі оқу бағдарламаларының сапасын арттыруға бағытталады және білім сапасын көтеруге мүмкіндік береді нарықты жалпы қоғамдағы өзгертет дер кезінде бағамдай алады қазір белгілі бір мамандықты оқыту үшін қолданыстағы заңға сай екі жыл уақыт қажет енді шұғыл әрекетке өріс ашылады